біреу үшін табысты бизнес біреу үшін құрдымға құлау обыста құмар ойынның қармағына шырмалып соңында қайғылы жағдайға ұшыраған қосынайлықтардың қатары артқан экономикалық тергеп тексеру департаментінің мамандары кибернадзор ақпараттық жүйесі арқылы тұрақты түрде мониторинг жүргізіп отырады нәтижесінде жыл басынан бері 72 сайт бұғатталған сергей құмар ойынының құрығына іліккен жан 16 жасынан бастап түрлі ойындарға бәс тіккен жасөспірім басында азды көпті ақша ұтып алған кейін тәуелді болып қарызға белшесінен батқан сшесцатилет я начал играть в азартные игры басында досым құмар ойындарын көрсетіп ақша табуды үйретті Отқан сайын қызығушылығым оянып көп ақша тіге бастадым кейін барлығынан айырылып үйден ата анамның алтындарына дейін ұрлауға көштім қазір істеген әрекеттеріме қатты өкінемін қызығу лудоманияның бастап қысатысы, кейін құнығу сипатына ауысады құмар ойындарға көбіне күш жігерін басқара алмайтын психологиясы әлсіз адамдар көбірек душар болады дейді мамандар әртүрлі стрессогендік жағдайларға байланысты осы стресстерлермен яғни ө, көптеген үлкен бір қысымдардан шыға алмаған тұлғалар осыған бейім болып келеді және осымен осы, мен, осы шалдығады бірақ та ең ә, ең қызықты жағдай бұл жерде терапияға келетін болсақ әрине лудомания болсын гемплинг болса, одан арылуға болады бірақ та көп жағдайда ыыы ә, бұған тек ә, яғни ауыратын кісіні ғана жалғыз жіберіп жалғыз қалдырып жатады ә, ал түп негізіне келетін болсақ ол әрине отбасылық терапиянық талап ететін ә, ыы кәдімгі емдердің бірі экономикалық тергеп тексеру департаменті жыл басынан бері кибернадзор ақпараттық жүйесіне 89 сілтеме енгізіп оның 78-сін бұғаттады 16 сілтеме қаралу үстінде сонымен қатар департамент әлеуметтік желілерде және басқа да қосымшаларда құмар ойындарын ұйымдастыру фактілерін анықтау бойынша жедел іздестіру шараларын тұрақты негізде жүргізуде қонаев және щучинск қалаларынан басқа жерлердегі казино және тағы басқа да құмар ойындарының түрлерін ұйымдастыру заңсыз болып танылады лудомания алкоголизм және нашақорлық сияқты тәуелділікті тудырады сондай ақ лудомания дертіне шалдыққан адам өзімен қоса туыстарын және жақындарын қаржылық құлдыққа тартады сондықтан заңсыз ойын бизнесімен бірігіп күресу қажет егер кімде кім заңсыз ойын мекемелерінің казинолардың ойын автоматтарының жұмыс істеуі туралы ақпарат болса міндетті түрде қостанай облысы бойынша экономикалық тергеп тексеру департаментінің телефонына немесе афм инсайдер ресми телеграм ботына хабарлауыңыздысұраймыз егер де кімде кім дегім, заңсыз ойын мекемелерінің казинолар мен ойын автоматтарының жұмыс істеуі туралы ақпарат білетін болса дереу тиісті органдарға хабарлау керек дейді сала мамандары рахат сейтхан радион бабич қостанай телеарнасы